Тақыр жерден тыйын жасап жүрген жемқорлар тұтылды. Олар Ақмола облысы Целиноград аудандық әділет басқармасының бұрынғы бастығы Руслан Долдин мен осы ауданның тұрғыны Қабдығалым Ахметов. Бұл туралы қаржы полициясы департаментінің бүгінгі брифингінде айтылды. Екеуі бірігіп Астана іргесіндегі 379 гектар жер телімін жоқ қылған. Жалған құжат жасаған шенеунік өз ойын Ахметов арқылы іске асырып, ақшаны қалтасына басқан. Бұдан қазынаға 6,4 миллиард теңге зиян келді. Руслан Долдин 4 жылдық жазасын шартты түрде өтесе, қақсоқтан хабар жоқ қарапайым ауыл тұрғыны Ахметов түзеу колониясында отыр. Әділет басқармасының бұрынғы басшысына қатысты әділ шешім осы. Бұдан бөлек бүгінгі отырыста өткен 3 ай қорытындыланды. Ағымдағы жылдың 3 айы ішінде Астаналық департаментпен аталған салада жемқорлық қылмыстары бойынша 6 қылмыстық іс қозғалды. Өткен жылмен салыстыратын болсақ, өткен жылы бұл салада тек бір қылмыстық іс қозғалған болатын. Осы 6 қылмыстық істің 5-еуі сотқа тапсырылды. Қозғалған қылмыстық істер бойынша анықталған зиян сомасы 23 миллион теңгені құрайды. Қолданылған іс-шаралар негізінде мемлекеттік жер қорына 379 гектар жер көлемі қайтарылды.